Қарағандыда жерге қатысты дау шығып жатыр. Ермеков көшесінің тұрғындары қолымыз әрең жеткен балалар алаңы белгісіз кәсіпкердің меншігіне өтті деп, олардай шулап отыр. Бірнеше ай бұрын басталған жөндеу жұмыстарына қуанған халық ойын алаңы осыдан 10 жыл бұрын сатылып кеткенін жақында ғана білдік дейді. Ал жаңа меншік иесін тіпті әлі күнге дейін көрмедік деп қапалы. Барқиындық бейлғы жылы ауланы абаттандыру жұмыстары жүргізілгенде басталған тұрғындар бөтен адамдардың көшедегі ағаштар кесілгеннен кейін пайда болғанын айтат. Балалар алаңының 2008 жылы сатылып қойғанын да халық солардан білдік деп отыр. Она должна, это, ты должна ей дать кондоминиум показать. Я сказала, я говорю, ее, ну ты на работе, я говорю, вечер, ну когда будет вечером? Она пришла, в тот вечер не пришла. Людмила Бабина бұл үйде 56 жыл бойы тұрады. Осы уақыт аралығында ешқандай құжатқа қол қоймағанын айтады. Ал балалар алаңының жаңа иелерін алғаш рет көріп отырмын дейді. А документы эта дама не предъявила, ведет себя вот нагло, ну просто... Жерге құжаттарын жаңа меншіге ес көрсеткен жоқ. Өзі дөрек әйел екен. Осы жерге кәсіпкер енді бизнес орталығын саламын деп отыр. Ал оның бізге пайдасы бар ма? Қазбекби аудандық әкімдігі мемлекеттік жоба аясында жөндеу жұмыстарын да бастап қойған. Жоспар бойынша ауладағы ағаштар да кесіліпті. Енді шенеуніктер ойын алаңын құрып, жаңа қоқыс жәшіктерін орнатуы тиіс. Решили вот, что с самого начала года. Олар жөндеуді баяғыда бастаймыз деген, бірақ қар жатып жұмыстар кейінгіге шегерілді. Бірақ тұрғындар бұл қуанышымыз ұзаққа созылмай ма деп қорқады. Өйткені 10 жылдан бері күткен жөндеу жұмыстары ойын алаңын сатып алған кәсіпкердің кесірінен тоқтауы мүмкін. Закончили вчера вот эти укладку вот этого бордюра. А там вот. Еще дальше. А там и дальше они, там еще у нас и мусорка, ну вот все это благо, стоянки, ну в общем все вот это благо, можете с той стороны даже посмотреть. Алдау шыққан жерге жауапты әкімдігі өкілдері ауланы абаттандыру жұмыстары 5 жыл бұрын жоспарланып қойылғанын айтады. Сөздерінше сметалық құжаттаманы тексеру барысында ешқандай қиыншылықтар туындамаған екен. Собственник, она появился позже. Меншік иесі кейін анықталды. Бұрын бұндай проблема болмаған. Бірақ біз спорт алаңын орнатамыз. Ол моншаға кедергі келтірмейді. Бәрі өз орнында тұрады. Ал жер қатынастары бөлімінің мамандары жерге қатысты шыққан шуды бақылауға алатын болды. Если не ошибаюсь, это женщина там хозяйка. Біз барлығын тексереміз. Бірақ ауланың иесінде барлық құжаттары бар. Оны біз нақты айталамыз. Анықталғандай, аталған жер учаскесі 9 жыл бұрын сатылып қойған, бірақ тұрғындар осы уақытқа дейін меншік иесінің байланысқа шықпағанын ашулы. Қалай болғанда да әлі күнге дейін үнсіз отырған кәсіпкерден халық жерімізді алмай қоймаймыз деп отыр. Өйткені бұл алаң 10 тұрғын үй бүлдіршіндерінің жалғыз ойнайтын жер екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.